Шетел жаңалықтармен жалғастырамыз. Чилиде табиғат тосын мінез танытты. Елдің оңтүстігінде күтпеген жерден қар жауып, аяз орнады. Ал ұлпаға оранған Пунта Аренас қаласында сынап бағанасы 22 градусқа жеткен. Бұл соңғы 60 жылда болмаған көрсеткіш. Соның салдарынан шаһарда су беру тоқтап, электроэнергиясы сөнді. Мектептер жабылып, көлік қозғалысы тұралады. Осыған байланысты жергілікті билік өкілдері тұрғындарды мейлінше сақ болуға шақырып жатыр. Айта өтейін, аномальды ауа райы алдағы бір апта созылады.